Ал Астана-Астанбул бағытындағы ұшақтар кестеге сай ұшатын болады. Бұл жөнінде елорданың әуежай өкілдері хабарлады. Стамбулға қатынайтын Turkish Airlines ұшағы кесте бойынша бүгін түнде ұшуы тиіс еді, бірақ рейс түскі 12-ге шегерілді. Түрік әуе компаниясының мәлімдеуінше бірнеше адам ұшудан бас тартқан, дегенмен жолаушылардың дені сапарға аттанып кетті. Қазір Стамбулдағы Ататүрік халықаралық әуежайы қайта жанданып, қалыпты жұмыс істеп жатыр. Алайда қауіпсіздік пен бақылау шараларының күшейтілуі өтілуіне байланысты Air Astana компаниясы жолаушыларды рейске ұшар алдында кем дегенде 3 сағат бұрын келуін сұрайды. Ал Скат әуе компаниясының ұшағы қосымша аэродромға жөнелтілді. Стамбулға немесе Стамбулдан ұшам дегендер рейс туралы ақпаратты алдын ала білу керек. Компания өкілдері билеттерді ешқандай айыппұлсыз қайта брондауға дайын.